Жалғастырамыз. Алғашқы жұмыс орны жобасы нәтижелі. Өйткені бұл Атырау облысы бойынша 100-ге тарта жұмыссыз жас тұрақты жұмысқа тұрады. Бүгінде 300-ден аса маман түрлі салада еңбек етіп жүр. Ал былтыр тағы 29 адам жоба шеңберінде жұмысқа қабылданған. Бағдарламаны ілгерілету мақсатында бюджеттен 119 миллион теңге бөлінді. Тақырыпты Айзада Ғабит жалғастырады. Алғашқы жұмыс орны жобасына қатысушылардың бірі Әсемай Қуанғалиева. Сызу және бейнелеу пәнінің мұғалімі бойынша негізгі орта білімді аяқтағанымен әлі күнге дейін тұрақты жұмысқа орналаса алмаған. Себеп мектептерде сағат жоқ. Кейін 2021 жылы қалалық жұмыспен қамту орталығына жүгінген. Қазір қалалық жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық халық актілерін тіркеу бөлімінде қызмет атқаруда. Біз ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін бірдей қызмет етуіміз керек, дейді ол. Мен қазір мамандығым бойынша әлеуметтік кеңесші ретінде жұмыс жасап жатырмын. Осы мүгедектігі бар жандармен жұмыс жасаймын. Оларға санатория таңдатқызып, компьютерге отырғызып, өздеріне үйретемін. Қалай порталға кіруге керек екендігін, бірінші топ мүгедектеріне, жеке көмекшілерінде қалай тіркеу керектігін, және оларға қалай ай сайын табель тапсырады, олар есеп береді, соларды тапсыру керектігін үйретемін. Оларға дәрігерлер өздері выписка береді, дәрігерлер қағаздар өздерінің участковыйлары. Сосын оны фтекке барып, өздері енгізеді индивидуальный программа реабилитацияға. Сосын бізден келіп, сол берілген құралдарды, врач назначит еткен құралдарды бізден келіп алады. Алғашқы жұмыс орны жобасына 18 бен 29 жас аралығындағы мамандар қатысады. Басты талап жұмыс тәжірибесі болмауы қажет. Жас мамандарға арналған бағдарлама былтыр іске қосылған. Жұмыс істеу мерзімі 12 ай. Ал биыл президенттің жарлығына сәйкес қызмет ету мерзімі 6 айға ұзарған. Жалақысы 30 айлық көрсеткіштен кем емес. Яғни 91 890 теңге. Былтыр бізде жобада 46 жоспар болды, бірақ жоспарда артығымен орындалды. 51 адам жолданып, былтыр біз аяқтағандары, аяқтан қалғандары бұйырды жалғастыруды. Бана айтқан 29 адам жалғастырып отырсын. Енді оғанда банады алғашқы жұмыс орнына қатысу үшін аудандық, және қалалық жұмыспен қамту орталықтарына жұмыссыз ретінде тіркеліп, ары қарай өзің мамандығы бойынша жолдама алып, соған қатыса алады. Президенттің жарлығына сәйкес қазір жастарды жұмыспен қамту басты назарда. Осыған байланысты алғашқы жұмыс орны бағдарламасынан бөлек кәсіби білімі бар жастар мен егде жастағыларды қызметке орналастыру үшін үш бірдей жоба қарастырылған. Айзада Ғабит, Тілекқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.